Бәріңе сәлем, достар. Сіздермен бірге Дәурен Құрымбаев және Супер Экпендиз арнасы. Достар, бүгін тағы да біз пак ашамыз. Бұл бәрі қазақша видео. Енді пактан бізге элитный игроктар түсу керек. Және біз бүгін Хектор Беллеринді ұстауымыз мүмкін. Достар, келесі видео 5 лайк. Мен енді рөль дегенді қойдым. Лайкқа көштім. Лайк дей беремін. Достар, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Прическа бізде, прическадан енді нормально адамдар түсу керек. Бомж түсті. Түрі де бомжға ұқсайды екен. Енді, достар, кеттік, тағы прическамыз бар. Енді бұдан нормальный игрок түсу керек, бұдан енді. Хотя бы золотых. Алтын. Бронзовый түсіп жатыр енді, ештеңе етпейді, достар. Шанс көп әлі. Біз алуымыз керек. Элитный игрокты ауласақ жақсы болар еді. Енді 3 серебряный болмыздар. Алқаштар деп қойды. Енді жарайды. Енді мировой режим атакаға көштік. Енді бұдан 5 серебряный, енді бізге алтын түссе де қуанышты. О, 2 алтын болады. Иә, достар, енді тағы бір пак ашайық. EA Sport обновление жасады, достар, көрдіңіздер или көрмедіңіздер, білмеймін. Көрдіңіздер кіріп. Рынокта ценалардың бәрі, базарда ценалардың бәрі түсіп кетті. Игроктардың ше, соның бәрін алып үлгеріңіздер. Мен сіздерге совет берейін. Сол игроктар ертең ценасы обратно көтеріледі, сол кезде сатып ақша істейсіздер. Иә, достар, енді бізде 2 алтын түсу керек. Енді бұдан элитный түсуге де болатын еді, бірақ болмады, достар. Сәттілік жетіспеді. Енді бұдан тоже то же самое. Иә, достар, мен орысша сөйлеп отырсам, кешірім сұраймын, әрине. Енді өзім орысша сөйлеп үйреніп қалғам. Достар, менің дауысым басқаша естіліп жатқан болса, мен қазір 5 микрофон сөйлеп жатырмын. Микрофонға ақша жинап жатырмын. О, оны біз сөйлеп жатқан кезде Велотти түсті. Велотти, итальянц. Білемін ғой мен сені. Енді бұл ондай қуанышты жағдай емес, бірақ та болады. EA Sport өз басында береді, игроктар бесплатно береді. Соны скрафтить ету керек ары қарай. Дальше 90-ға дейін бар. Енді біз осыда, енді, міне, достар, күтіңіздер. Беллеринді алуымыз керек, профессиональный деген жетон түсу керек. Фитоло, бомж. Достар, Беллерин бізде, достар. Хектор Беллерин бізде, достар, қуана беріңіздер. Бұл әрине Хектор Беллерин лайк жинауға көмектесетін шығар, достар. 5 лөпіл жинап тастайық, тез лайкты. 5 лөпіл. 5 лөпіл жинап тастайық. Сөйтіп келесі видео тез шығады. Тез-тез шығарып тұрамын, достар. Сіздер риза болсаңыздар болды, көріп бағаларыңызды берсеңіздер. Е, достар, міне. Көп күткен сәтте келіп жетті. Беллерин ақтасын, Беллерин. Міне, Беллерин. Новый прическа. Play that shit again, tell them that you like that. Like DJ turn it, DJ turn it, DJ DJ turn it, DJ turn it, DJ. Достар, бәрің сау болыңыздар. Арнаға жазылуды ұмытпаңыздар және лайктарыңызды басыңыздар. Келесі видео 5 лайк.